Әлбетте, тарихты тұлғалар жасайды. Ал мемлекет сол тұлғаларды қадірлеу арқылы идеологиялық діңгегін бекемдейді. Қазақтың тарихында ел үшін туған ерлер көп. Ту түбінде тулап өлген батырларға би шешен хан қараманға кенде емеспіз. Басына еңкейтсем, тізеліні бүктірсем деген күлтегіннен бертіндегі алаш қайраткерлерін де алмағайып заманда тарихтың өз тудырған еді. 1991 жылда тап сондай алабұртқан шақ болатын. Келешегімізге күмәнмен қараушылар көп еді. Сүрлеуін тапқаннан көрі сүрінуін тілейтіндер көп еді. Жер көлемі жөнінен 9-шы орында алатын. Шекарасы бекітілмеген, экономикасы тұралаған, төл валютасы жоқ, әскері аз, әлеуметтік жағдайы әлсіз елдің еңсе тіктеп есін жинарына сол кезде ешкім сенбеді. Тіпті КСРО-ның соңғы президенті Михаил Горбачев Қазақстанды басқаруға келмейтін аймақ деп қабылдаған. Осында елең алаң шақта тарихтың таңдауы бір адамға түссе, ол Назарбаев еді. Саясаткердің алдында ол жылдары жалғыз мақсат тұрды. Мың өліп, мың тірілген қазақты 1001 рет өлтіру алмау керек. Бүгінгі күннің биігінен қарағанда бұл міндеттің орындалғанын көреміз. Жаһандық саясатта салмағы қорғасын тартатын Назарбаев туралы Ресей мен Беларусь саясатшылары қандай пікірде? Әсем Изатқызының Мәскеу мен Минскіден репортажы. Қазақстан, Ресей, Беларусь. Үш елді тек географиялық орны жақын етіп тұрған жоқ. Үштіктің тізгіні бөлек болғанымен тірлігі бір. Тарихы ортақ, бір-біріне тілектес әрі сенімді серіктес, болашаққа бірге қарайды. Кедендік одақты, артынан бірыңғай экономикалық кеңістікті құрды. Енді міне Еуразиялық экономикалық одақтың тең құқылы мүшелері атанды. Соңғысының сәулетшісі Нұрсұлтан Назарбаев. Идея сонау 1994 жылы айтылды. Арада 20 жыл өтсе де өзектілігін жоймады. Өміршеңдігін дәлелледі. Оригинальные предложения, которые исходили из, от главы Казахстана. Казахстан президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың еуразиялық идеясы экономикалық жемістердің бастамасы болады. 1994 жылдан бері біраз уақыт өтті. Осы жылдар ішінде сіздің елдің басшысы сол идеяны жүзеге асыруға бағытталған батыл қадамдар жасап келеді. Неге еуразиялық экономикалық одаққа Армения қосылғысы келеді? Түркия, Индонезия, Египетті кірмек ниетте. Қырғызстан деген талы. Өйткені одақ бәріне керек. Ешбір ел өзі жападан жалғыз дами алмайды. Әлем елдерімен, әсіресе көрші мемлекеттермен бірлесе қимылдайды. Өйткені татулық берекенің кілті. Ал береке дамудың алтын діңгегі. Назарбаев ылғи осыны айтады. Оның бұл сөзі көп елге үлгі. Беларусь республикасының премьер-министрі Михаил Мясникович Нұрсұлтан Әбішұлымен 25 жылдан бері таныспыз дейді. Осы уақыттың арасында талай рет жүздесіпті. Айтуынша, Назарбаев посткеңестік кеңістіктегі дара көшбасшы. И меня всегда поражало умение президента. Мені бір дүние ылғи ойландырады, таң қалдырады. Не дейсіз ғой? Қазақстан президентінің барлық нәрсені алдын ала болжай алатындығы. 25-30 жылдан кейін әлем қалай дамитыны, қай арнаға бұрылатынын біле отырып, дұрыс қадамдар жасай алатындығы. Нұрсұлтан Назарбаев бір жағынан елдегі кішігірім мәселелерді жөнімен реттеп отырады. Екінші жағынан ірі экономикалық реформаларды ұсынуды ұмытпайды. Бұл екінің бірінің қолынан келе бермейді. Ол сұңғыла саясаткер, көреген көшбасшы. Ол еуразиялық идеяның авторы. Ол жаңа астананың негізін қалаушы. Игорь Шувалов Нұрсұлтан Назарбаевты осылай таниды. Ресей премьер-министрінің орынбасары Қазақстан президентінің 1994 жылы Ресейдің Мәскеу мемлекеттік университетінде оқыған дәрісінен ерекше әсер алғанын айтады. Қайта-қайта оқып, керекті жерлерін өзіме түртіп қойдым дейді. Өйткені бұл бастама жарқын болашақтың баспалдағы. Проект Евразийский экономический союз. Идея айтылғанына аз уақыт өтпеді. 20 жыл. Қазақ басшысының бастамасы сол кезде бірден қолға алынғанда, қазір туындап жатқан біраз түйткілдің алдын алар едік. Бір әттеген айы еуразиялық идеяны кеш жүзеге асырып жатқанымызда. Бұл маңызы зор экономикалық одақ. Бәріміз енді түсініп жатырмыз. Ал Назарбаев мұны алдын ала болжай білген. Мықты көшбасшы деген ұғым бар. Ол алдымен халқының қамын ойлайтын адам. Енді болатын дүниені болмай тұрып біліп отыратын тұлға.
қаншама қиын қыстау кезеңдерде, әлемдік дағдарыс кезінде, экономика өшедау деген мезеттерде, керісінше экономикалық әлеуетті өсіре алатын азамат. Нұрсұлтан Назарбаев мықты көшбасшы ұғымына сай келетін қасиеттерге ие, дейді Игорь Шувалов. Казахстан для нас родной партнер, это стратегический партнер. Қазақстан тәуелсіз мемлекеттер достастығы елдер ішінде біздің ең сенімді серіктесіміз. Даму жолына бәріміз куәміз. Кеңес шекпенінен шыққан мемлекеттердің бірде-біреуі 25 жылда жете алмаған жетістіктеріне қол жеткізді. Қазақстанда қазір әлем тез дамушы, экономикалық әлеуеті қуатты ел ретінде таниды. Әрі жарқын болашағы барын мойындайды. Ал бұл жетістіктер әлбетте ең бірінші елдің басшысына байланысты. Нұрсұлтан Назарбаев қазақ халқының мақтанышы. Оның жүріп өткен жолын ешкім қайталай алмайды. Елімізде соңғы 25 жылда жасалған ілкімді істерді, толағай табыстарды әлем Нұрсұлтан есімімен тығыз байланыстырады. Шетелдік сарапшылардың ойы осыған саяды. Олар үшін Қазақстан мен Назарбаев егіз ұғым. Әсем Изатқызы, Нұртас Сұлтанұлы, Замир Убайдаев, Гүлнаш Болатқызы, Апта Кезеп.